Қазақстандықтар бір елдің азаматтары екенін сезіну тиіс. Бұл ретте бірыңғай ұлттың болашағы атты бағдарға басымдық берілу қажет. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев үкіметтің кеңейтілген отырысында осы мәселені жеткізді. Президент мәдениетті арқау ете отыра мәңгілік ел саясатын санаға сіңіру қажеттігін де тілге тиек етті. Ұлттық құндылықтар дәріптеліп, мемлекет тарапынан бөлініп жатқан қыруар қаржы дұрыс бағытқа жұмсалуы тиіс. Осы орайда елбасы үлкен ел, үлкен отбасы жобасын бастау керектігін жеткізді. Особенно важно укреплять национальные ценности, патриотизм, сознание подрастающего поколения. Все сейчас ухватили хорошую жизнь, всем нравится, за стабильность политическую и экономическую все за. А вот насчет патриотизма пока что с идеологической стороны, со всей стороны слабовато. Здесь нам надо поработать. Вот культура в этом вопросе может сыграть большую роль. Мы должны обращаться к молодежи на понятном ей языке. Культурная инфраструктура станет доступной для всех казахстанцев. Школьные стандарты. Надо подумать, как внедрить ценности Мангалькель. В результате, чтобы казахстанцы чувствовали себя гражданами единой большой страны.